Сәлеметсіздер ме, достар? Қалдарыңыз қалай? Жақсысыздар ма? Біліп жүремге жазылыңыздаршы. Сіздерде подписация деп қызыл болып тұрады. Сол подписацияны бассаңыз, сіз біліп жүремге жазыласыздар. Және де лайк басуды жалынып сұраймын. Өтініш, достар, лайк басып қойыңыздаршы. Сіздердің бір ғана көмектеріңіз сол подписация және лайк басу. Және біліп жүремінде басқа видеоларды қарауды сұраймын. Соның ішінде өзіңізге қызықты видеолар таба аласыздар. Мысалы, Windows-тың настройкасын, Халықбанк опрос жүргізіп жатыр деген өтірік па, шын ба, соны біле аласыздар. Және де Евразия банкінде кредит қалай төлеу керек екенін біле аласыздар. Ва-банк киносына мен шолу жасағам, яғни әртүрлі киноларға шолу жасаймын, әрине тек ұнаған киноларыма шолу жасаймын. Оппо память толып кетсе, соны көре аласыздар. Так, достар, WhatsApp-тан группа ашқанда осыны біліп кетіңіздер. Қысқа нұсқа тез-тез айтып кетемін. Так, мынаны түсіне басасыздар, ең басты, ең настройканы беріп өшір. Группа аштыңыз, оның үстіне описаниеді қосып қойыңыздар. Но ручка деген есімді өзгерту, бұл жерден описание. Группа не туралы, мысалы, спам жасамаймыз, реклам себепсіз шығып кетпейміз. Қысқа нұсқа группа не туралы жазып кетуге болады. Без звука деген сізге келмейтіндей қылдырылас, 8 часов, мысалы сіз бір жұмыста боласыз, осы группадан мазаңыз кішкене етпейтіндей, өдемінен келмейтін қылдырылас. Так, өйдіңіздің керек емес, видимость медиа дейтін түсінбеді не екен жалпы, настройка группайдың ең басты. Сіз хабарламан тек өзің жібер алатын қылдыр болады, немесе все участники дейді ғой, енді группа болғасын. Группаның атын кім өзгерте алатын, негізінен только админ деп қойыңыз, тек өзіңіз все участник керек емес, ата сенімді адамда болса, все участник деп қоюға болады. Админ тағайындауға болады, изменить группы админы. Так. Келесі адамдарды қосуға болады, және ссылка арқылы қосуға болады, сайт арқылы, мысалы, хабарлама арқылы сообщение жіберсеңіз, және өшірден мынаны түсіне басып, адамды өшіруге болады, админ қылдыруға болады. Толар. Пожалуйста, группу деген шығып кетесіз, және керек емес, өз группаңыз болса тек қана шығып кетсеңіз болды. Баяғыда группадан шығып кеткенде группа өшірілетін кәу олай емес. Сосын осында біліп қойыңыз, настройка группы отправка сообщения дегенде только админ десеңіз, сіз кәдімгі оны өзіңіз жеке қарап отырасыз, оны бәрі оқып отырады. Группада медиа группы десеңіз, қандай видеолар жіберді, осы жерде тізімде көруге болады. Ал документиді міне осы жерде қандай ссылкалар, сайттар жіберілді десеңіз, мына ссылкаңыз осы жерде тұрады, керемет. Мен өзім қазір біліп отырмын медиа группы. Жоғарыда үш нүктеге басып поискке бассаңыз, қан бір хабарламаларды арнайы іздеуге болады осы жерде. Міне. Келесі группа қосқаннан кейін кімдер шыққанын көре аласыздар. Егер номерлер покинул, сізде контакт жазылса, аты покинул деп тұрады. Құрметті менің сүйікті көрерменді. Плейлистте WhatsApp видео сабақтар деген бар. Ол сізде бірінші, екінші, үшінші тұруы мүмкін. Немесе соңында, яғни ауысып тұрады. WhatsApp видео сабақтары дегенге кірем. Бұл жерде әзірше 8 видео. Өзіңізге керекті, білмей жүрген сұрағыңызға жауап таба аласыздар. Мысалы, сізге WhatsApp бизнес деген қызық болуы мүмкін. Онда мен WhatsApp бизнес туралы айтқанмын. Бір уақыттар сізде WhatsApp жасамай қалса, онда сіз осы видеоны қараңыз. Алдағы уақытта көптеген видеолармен қосылып тұрады. Әзірше 8 видео.